Ауыл жастар ресурстық орталығы талантты жастардың ұмтылыстарын іске асыруға баса назар аударады. Опенайр жастардың өздерін таныта алатын алаңдардың бірі. Яғни облыстық деңгейде өз мүмкіндіктерін жаңа кезеңге шығару. Жастардың шығармашылық әлеуетін дамыту, оларды мәдени құндылықтарға тарту мен азаматтық және патриоттық өзін-өзі тануды ынталандыру. Бұл Open Air фестивалінің басты мақсаты. Бізде биыл 10 жылдық, яғни осыған орай бізде үлкен Open Air өтуде. Яғни бүгінгі біздің Open Air 10 жылдығымыз және студенттік қатарына қосылу екі шараны осы жерде өткізудеміз. Бізде сағат 4-тен бастап ұлттық ойындар болған, асық ату, арқан тарту және тоғызқұмалақ. Қазір уақытта өздеріңіз көріп тұрғандай артымызда Open Air-дің өзінің ашылу салтанаты өткізілуі басталуда. Яғни ол жерде біздің өзіміздің іс-шараларымыз, яғни студенттік көктем деген сияқты іс-шараларымыз жеңімпаздары бүгінгі Open Air-да өздерінің өнерлерін көрсететін болады. Жазда ұлттық ойындарды насихаттауға бағытталған 6 Open Air өткізілді. Жастар ресурстық орталығының өкілдері келесі жылы аудандарға барып, осындай іс-шараларды таза ауада өткізуді жоспарлап отыр. Бүгінгі іс-шара жастар үшін өте маңызды. Бұл ойын салық демалысы болғандықтан мұндай жиындар қашанда пайдалы. Біз әрқашан тартысқа қатысып, университет командасымен бірінші орынға ие болдық. Ауқымды шараға 300-ден астам жас қатысты. Жиын соңында ұл-қыздарға дискотека ұйымдастырылды. Самал Ысқақова, Вероника Цветкова, Әлішер Шакубаев, Көкше, ақпарат.